Атырауда ковидке қарсы екпе салатын тағы бір бекет ашылды. Бұл жолы мұнайға жұмысшылары вакцина салдырды. Олардың көбі ресейлік және отандық препараттарды қабылдаған. Қарқын қалай жүріп жатыр, вакцинаға сұраныс жоғары ма? Сұрақтарға қайраттың жұлдызы жауап іздеп көрді. Таңсәріден ашылған екпе бекетінде қарбалас қызғыз қайнаған тірлік. Бәрі вакцина алуға асық, өйтпеске амал жоқ, себебі ауру күн сана бұлшығып, вирус ауада тез тарап жатыр. Ал қауіпті дертке тосқауыл вакцина. Бекет ішінде барлық жағдай жасалған, әр сағат сайын пункт күші тазартылады. Ішінде контакты болған жоқ, болған жоқ. Аллергиялы реакциямыз жоқ, дәріге жоқ. Препараттарға ешқандай планнамасыз? Әзірге жоқ. Жалпы екпе алу пункті сағат 9-дан кешкі 7-ге дейін ашық. Мұнда түске дейін 40-тан астам жұмысшы вакцина алып үлгерді. Ең алдымен дәрігерлердің тексерісінен өтеді. Одан кейін екпеге қарсы еш көрсеткіштер болмаған жағдайда екпе алу бөлмесіне барады. Көпшілік жаппай вакциналау індетті жеңудің тиімді тәсілі болмақ деген пікірде. Мен толыққанды вакцина алдым. Ресейлік вакцина таңдадым, Спутникті. Қазіргі уақытта вакцинадан кейін өзім жақсы сезінемін. Және де бүкіл қазақстандықтарды осы вакцинаны алуға шақырамын. Өйткені бұл біздегі мемлекеттегі ұжымдық иммунитетті қалыптастырады. Және бұл біздің ата-анамызды, үлкен әжелерімізді, қарттарымызды қорғайды. Сондықтан да бүкіл қазақстандықтарды осы вакцинаны алып, тезірек еркін қозғалатын жағдайға жету үшін осы вакцинаны алуға шақырамын бар. Сам для себя решил. Енді бұл індет тоқтау үшін барлық халық вакцина алу керек шығар. Содан кейінде бұл індеттен құтылатын шығармыз. Әйтпесе өз етегі ұзарып кетті. Осы індет осы вакцинаны алғаннан кейін тоқтайтын шығар деп ойлаймын. Әрине, екпе салдыру керек. Өзімізді, жақындарымызды қорғауға тиіспіз. Әлемде ұжымдық иммунитет қалыптаспай, бұл індетті жеңе алмаймыз. Қаңқу сөзге ере бермей, өз ісінің кәсіби мамандарының айтқандарына құлақ асуға тиіспіз. Бұл бәріміздің азаматтық міндетіміз. Вакцина алу үшін кезекте тұру міндетті емес. Электрондық үкімет порталы арқылы egov.kz мобильдік қосымшасы және телефон арқылы алдын ала жазылып қоюға болады. Содан соң тұрғындарға вакцинаны қай кезде, қай жерде алатындығы көрсетілген SMS хабарлама келеді. Вакцинаның бірінші компонентін салдырған соң қайта тіркелудің қажеті жоқ. 21 күннен кейін екінші рет алу туралы хабарлама келеді. Бүгінде Мұнайгаз компаниясы жұмысшыларының 60% вакцина қабылдаған. Қарқында шаман емес. Негізі 1700-дің үстінде адамды екпе өткіземіз деп вакцинаға тапсырыс бердік. Күнге 500-де вакцина қазір келіп тұр, сол адамдармен қазір жұмыс жүріп жатыр. Жалпы екпемен қамтуды үлкен жаңағы насихаттау, түсіндірме жұмыстарда жүргізіліп жатыр. Дәрігерлермен екі рет кездесу өткізілді. Осы екпенің маңызы жалпы ковид ауруының алдын алу жөніндегі мәселелер жөнінде бұл жұмыс әлі де ары қарай жалғаса береді. Жалпы өңірде 1 ақпаннан бері 15 мыңнан астам адам екпе салдырып үлгерген. Өңір әлі қызыл жолақта тұр. Сондықтан босаңсуға болмайды. Саулық сақтықта. Қайраттың жұлдызы Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.